Қарағанды автовокзалы банкротқа ұшырауға шақ қалды. Карантин режимі енгізілгелі ондағы қызметкерлердің 70% қысқартылған. Автобустар бұрын тәулігіне 50 рейс жасаса, бүгінде 11 рет жолға шығады. Оның өзі тек облыс көлем бойынша. Ал вокзал маңындағы заңсыз тасымалдаушылар қалааралық тіпті көрші елге де аттануға әзір. Себебі санитарлық талапты алға тартып, олардың жұмысын шектеп жатқан ешкім жоқ. Көлеңкелі бизнеске неге тосқауыл болмай тұр? Айман Сағатай анықтап көрді. Дулат Медеубаев автовокзалдағы санитарлық талаптардың орындалуын қаттан бақылауда ұстайтын жандардың бірі. Оның сөзінше қалааралық рейстер тоқтатылғаннан бері еңбек ақылары да азайған. Біз полный объемде жұмыс істеп жатқан жоқпыз қазір. Адамдарымыздың бәрі сокращение, беседержание де. Адамды көріп отырсаң, мына автовокзалда адам жоқ. Мен былай осылай жалғаса беретін болса, бұл автовокзал жабылады, банкрот болады. Елдердің бәрінде кредит бар, айлық жоқ. Вырышка жоқ, вырышка болмаған айлық қайдан болады? Жолшы азаматтар Қарағанды демалыс үйі Шахтер бағыты бойынша 11 сағатта жүретін автобусқа бос орындар бар. Жолаушыларды автовокзалдан кассаларынан билет сатып алуға шақырамыз. Дәл осындай жағдайға тап болған Айнагүл Бітуова үш бірдей қызметте жұмыс істеуге мәжбүр. Себебі қызметкер саны едәуір қысқартылған. Бұрында диспетчер тек қана өзінің ғана жұмысын істейтін болса, қазіргі таңда бізде жұмыскерлер қысқартуға кетіп, диспетчер 3-4 адамның жұмысына істейтін болған. Бұрында бір анықтама бюросы жұмыс істесе, пассатшысы бөлек болса, енді қазір оның орнына тек қана диспетчер 3-4 адамның орнын алып отыр. Автовокзал егерінің айтуынша, мына нысанның тек коммуналды төлеміне бір айында 1,5 миллион теңге қаражат кетеді екен. Карантин мерзімі басталғаннан бері қалааралық бағыттағы рейстер тоқтатылған. Ол аздай негізсіз аяқасты тексеретін мониторингті топ мүшелері 2 рет 645 мың теңгеден айыппұл салып үлгерген. Алайда санитарлық талаптарды пысқырмайтын даладағы жеке меншік тасымалдаушылардың кәсіптері алға басуда. Почему межобластные маршруты нет? Бизнес құрдымға кетіп бара жатқанын көре тұрып, санитарлық басқарма қызметкерлері 4,5 миллион теңге тұратын ақылды телевизордың ғимаратта болуын талап етті. Жұмыскерлердің еңбек ақысын әзер төліп отырғанда бұл не деген масқара? Даладағы газелдерді неге тексермейді? Олардың арасында Омскіге баратындар да бар. Бұл не деген әділетсіздік? Автовокзал басшысының сөзін тексеру үшін жолаушы тасымалдаушыларға жолықты. Алматыға жол тартсаңыз, бүтін бір көлік салонының құны 120 мың теңге екен. Ал ара қашықтық түгелі бетперден ұмытқан шопырлар Нұрсұлтанға жолаушыларда жинап жатқан жасырмады. Часто уезжают машины? Каждый день. Қарағанды қаласы автовокзалы басшысының шағымы бойынша заңсыз әрекет еткен тасымалдаушылардың жасаған әрекетін біз басқармадан сұрап білуге тырысқан едік, алайда мұндағылар қандай да бір мәлімет беруден бас тартты. Әзірге автовокзал иегері енді осындай дәл жағдайда болатын болсақ, онда бизнес құрдымға кету алдында тұр дейді. Айман Сағатай, Дмитрий Обарак, Атамекен бизнес арнасы, Қарағандыдан.